Кеше-кешке Қордай ауданы үлкен Сұлутөр ауылында бір сағатта бұршақ жауып таулай мақтан сел жүріп өтті. Салдарынан жолды су шайып көлік қозғалысы қиындады. Екі шаруашылық ғимараты зақымданып газ құбырысынан шықты. Зардап шеккендер жоқ, шығын көлемі анықталып жатыр. Оқиға орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Жамбыл облысындағы Ноғайбай ауылынан 6 шақырым жерде Ырғайты өзенінде су деңгейі көтеріліп, айдында қалған 5 адам құтқарылды.